Магазин ашылды. Қанша? Бір минут, 8 секунд. Болмайтын ол. Бір минутқа жеткізу керек. Ертең деген ночь скидок болатын болса, ана әйелдер талап кетеді ғой бәрін. Кетіп қалсын. Табиғат күшті, иә? Қайтты. Досым, айтпақшы, машина саттым. 400 мың болды, не істейміз? Сонда менен сұрайсың ғой сонда? Бірақ, ә, сен ақша сұрайтын әйелің жоқ екен ғой. Бірдеңе аламыз, көреміз. Арсан! Ом. Шот бер қойшы. Жо-жо, сіз төлемей қалсаңыз болады. Келіп тұрсаңыз болды. Ба? Ой, рахмет. Құрметтеріңе рахмет. Бірақ енді мен тарапымнан бір осы кафеге кішігірім пайдамда дейсін. Бір видео жолда жолдап қой. Кел. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Баршаларыңызды Нұрали кафесіне шақырамыз. Тағамдары өте дәмді, сервисі өте керемет. Келіңіздер. Аха, рахмет сізге. Сізге жіберіп қоямыз. Рахмет. Бүгін міне біз Нұрали кафесінде досым екеуміз, иә? Тамақтанып отырмыз. Тамақтары өте дәмді. Жо-жоқ, керек емес. Сіздер по-любому төлейсіздер. А қарайсыз, екеумізде бірдей телефон ба? Жоқ, ол кісі жұлдыз ғой. Неге жұлдыз ғой? Ертең банкротқа отырасың ба? Қаз. Тұспал нанға барып келші. Сен досымыз. Ойын ойнап жатсың ғой, барып келші. Ой, қойшы, бармаймын деймін. Русланға айтамын, өзің үшін барасың ғой. Руслан! Досболға айтшы, магазинге барып нан алып кел десем, бармай жатыр. Доспол, бос емес, бар өзің бар. Руслан, айтшы деймін, пожалуйста. Ту, бос емес деймін, бар барамасыз, бар өзім. Доспол, тез-тез емде-емде, мен атып кетті, емде-емде, бұл. Скидка дейсің ба? Я еще бүгін соңғы күн. Ту, бір. Русланнан тағы да сұрану керек болды ғой. Қайсы? Руслан, жанардың апасы қайтыс болыпты, соған бару керек болып тұр. Ол үшін? Шымды не айтып тұрсың? Әлде, тағы да ма? Тағы болғанда, ұшы үлкен апасы. Бәсі. Енді? Соған бару керек. Бар, ұят қой енді. Ақша бересің ба маған? Қанша? 10 000 жетеді. А, 15 мың. Үлкен апасы екен ғой. Ааа, 5 жас үлкен болып тұрған апасынан да? Бақты. Кәмен кейін ұлайын, екеуміз бірге барамыз, жарай ма? Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Абдрахманов Айнұр Болатқызы. Менің жан-жарымның аты Абдрахманов Руслан. Біз бақытты отбасы конкурсына қатысқалы жатырмыз. Біз өте бақытты отбасымыз. Айнұр, мен нәскейім қайда? Шығарып қоймайсың ба киімдеріңді, нәскейлеріңді? Осы нәскейім бар ғой уже. Сен өзің қойын дегенсің, иә, соңғы уақыттар. Тоқал аламын ау деген бар ғой. Осы тоқалын тауып бере алмайсың нәскейіңді тез-тез барып. Не істеп жатсың? Мен Абдрахманова Айнұр Болатқызы. Руслан Абдрахманов Ғалымжанұлы. Мен. Біз бақытты отбасы конкурсына қатысып жатырмыз. Бізге дауыс беріңіздер. Иә, біз бақытты жанұямыз. Да. Бар, кет. Нәскейім шығар, киімдерім дайын да. Кеше басқа резюмемді сақ біттім. Бүгін кездесеміз деген бұл. Қайда кездесіңдер? Кафеде. Басқа қайда? Кафеде? Иә. Не тексересің сөйтіп? Бар, мен тақтаймын. Кетші бар.
Дайында дедім бен, әске кейіндерін дайындаш бар. Қазір? Сосан видеоның соңын кесіпті, конкурсының соңын қорын алып жүріміз. Бір кетчен ерға кетчен ерге. Біз бақытты жан еміз, кешіріндер. Болы! Руслан бастықпен кафеде кездесемін деп әзіл деген сияқты. Бірақ шым болып, именно осы кафеде кездессе... Кешіріңізші, айтайын дегенім, мені ыдыс-аяқ жуатын жаққа ауыстыраласыз ба? Не ол? Апара жатқан тамақты көріп, қарнаш бара жатыр ма? Жоға? А, әлде қалғанды үйге алып кеткіңіз келе ме? Жоқ, ондай ойым жоқ. Просто мен деген барлық жұмысты өрен деген ғой. А, жарайды, қыздармен сөйлесейін. Рахмет. Алло, Русик, қайдасың? Жиналыс қалай болды? Жоқ. Көріспедім бастықпен. Осы мес екен. Тамағын дайына қой, 5 минутта барам. Руслан, айтпайсың ба ертерек? Ой, енді не жеп, не ішкенін бәрін айтпайтын шығар мен, едейін зұғыртып. Қоя ғой құрсын. Тыныштық ба? Руслан, сен бір жаққа кетсе, мен сені қатты сағынатын болыппын. Айналайын, Хатико. Тағы сол енді есіктің жанында тұрып күтпейтін шығарсың. Әлде басқа біреуді күтіп тұрсың ба? Ту, Русик, қойшы. Мен саған айтқан жоқпын ба? Ту, Русик деп айтпа деп маған. Русик деп айт, өзіне туды қосып алдына. Или Руслан деп туды қосатын болса. Ту, Русик дегеніз. Өзім ту, Русик сұтын ба? Ту, Русик! Сәл қалғанда менің алдап жүргенімді біліп қоятын еді. Үлгердім. Ертең кафедегі соңғы күн сонымен бәрі бітеді. Емен бұрты өтсің, комедия өкілсіш? Әлі ана қатынның көлегі сенімен бірдей оғаныңа жыны келіп отырмын. Ол іштен емес қой. На кино 98 жылы шыққанына бар ғой, нервің кетіп атыр. Қыз қой? Бене екен жас күшім. Ей, Айнұр, тұр! Ей, сен деген почтаға барам деп отыр едің, не ақым ну? Барлық әбетке шығып кетеді, бұл тұр. Жаңа, неге ертерек оятпайсың? Маған әлі бояну керек. Үйсті айтатынды біліп, мен сен өзім бояндырып қойдым, мә? Тұр, тек кейінің ғана қалып бұл. Руслан! Не? Сен басықсы сима нен ау? Кән? Күшті? Красавчик болып тұр. Маған айтам. Қолың ақтан өсет. Жан, қара, бізге мама ақша бер жерді. Мен саған не дедім? Енемнен өпше ақша алмаймыз деген жоқ мұнын саған? Жоқ, жан. Ей, жапше яғызылды жоқ, бұл демей. Далада қалып атсақ та енемізден ақша алмаймыз ұқтың ба? Жан! Руслан! Менің емес сенің маманы берген! Сразу айтпайсың ба, мен маман бер жүрді деп. Енді Руслан, айттым ғой, мама бер жүрді деп. Ол сен ғой, мен мамамды Лиза деп айтатын. Ал мен сен мамаңды мама деп айтам. Жапши ұрсын. Жатыр, ей, қайды тартып отсың? Мен жұмыс демей, үйде отыра беретіме ренжейтін едім. Бүгін деген соңғы жұмыс күнім болғанына қуанып тұрым. Жұмыс болғанда ақшасы төленбейтін жұмыс.
Чайға салыңыз. Рахмет. Сәлем, Бекен қызы. Мен құжаттарым. Барлығы түгел. Енді жұмысқа тұрғаннан кейін бұйырса сіздің үмітіңізді ақтаймын деген ойдамын. Мен нағыз маман тапқан сияқтымын. Әзірге жұмысты қоя тұрайық. Мен басқа нәрсеге үміттімін. Жоқ, сіз қателескен жоқсыз. Ішінде үйленген деп жазылған. Бірақ ол еш нәрсе етпейді. Қол жоқ білейін. Руслан, менің көзіме айыр-айыр шөп салып жүр ма не? Официант? Сәлеметсіз бе, не заказ бересіз? Біз жігітіміз екеуімізге шампанский және клубник аласыз. Заказыңыз қабылдады қазір. Дружка, не заказ берді? Не заказ берді? Жігіт екеуіне шампанский заказ берді. Де? Да. Саламатсыз ба. Сіздің тапсырысыңыз әлі дайын болмай жатыр. Оған дейін біздің кафенің атынан шапалақ жетірсеңіз қалай болады? Сіз кімсіз? Русланның қатынымын. Не? Бөтен еркектерге жабысқан ұнайма не? Сіз қалай-қалай сөйлейсіз? Солай сөйлеймін. Сен менің әлі қалай-қалай төбелесетінін білмейді екенсің. Бергешілер, сен мені мен күйеуіне жармасып алып, отырып алып, не көрген қалай деп ойлап па? Аямайын, түсіндің ба? Жұмысты армандамаңыздар. Бер, кел, бер. Сен алмайсың ба, Руслан? Тұра мен көзімше! Неден бар ғой? Тұрыңды қалқан! Кешіріңіз. Махмұда сымайтын сен болды. Айтпайсың ба, үш күнден бері осы жақта жұмыс жасап жүрмін. Адамдарды алдамай. Мен мына жаққа собеседование келіп жүрмін адамдармен. Ойбай, көрдің ғой собеседованияларың. Неше түрлі әйелдермен, достарыңмен. Қоя қойшы, айттым ғой жаңа енді. Русик, өтірік айтқаным үшін кешірші. Просто бар ғой, сенен сұрайын десем, и так енді ақшамыз болмай жүр ғой. Ой, нормально, нормально. Мен жаңа тек әйелден деп бүгін жұмыстан айырылып қалғанымыз өкінішті болып тұр. Жұмыстан деймін. Шашын ұрлан любойының. Бір ай бар ғой. Мына қарыздан құтылу үшін визадан ақша сұрамағаныңа қатты риза болдым бар ғой. Красавчик қатынсың ғой сен. I love you baby ғой білесің ғой. О, Русик. Не? Лиза демеш, мама деш. Сен ту Русик демей, мен саған сонда Лиза деймін. Онда сен Лиза дей, мен ту Русик деймін. Сенің бар ғой бүйтіп пол жуып, біреудің мүлт саяғының артын жинап жүргенімді мен қаламайын бар ғой. Тасташы бәрін, кеттік жүр. Кеттік бәрін, таста. Бәрін қайда? Қарындасым, мына карточкада паролі 1395. Ішіндегі барлығы ақша сенікі.